Ешбір пенде құпияны сақтап қалуға қабілетсіз. Еріндері үндемегенмен саусақтар айтып қояды. Бұл менің сөзім емес, бірақ ақиқат. Сіз бен біз білмейтін құпия көп бұл өмірде. Әйтсе де құпиямен бөлісемін деп опық шегіп жүрген жандар қаншама. Сонымен назар бізде. Жарысқа барған кезде, короче, салмақ түсіре алмадым да. Ертең салмақ өлшейм, уже 2 келім асып тұр да. Сонымен мачугон дейтін дәрі бар, салмақ түсіретін. Соны ішіп қойып, оны ағайға айтпай, бабушкама айтқанмын. Сол тұра алмай қалғанмын соны ішіп. Ағай білмейді, но бабушкам ғана біледі. Ал соңынан білді ме ағай? Иә, білді. Сол кезде қандай болар реакция? Ошты сіздің. Қазір көп адамға айтайын, мен айтпаған құпиям. Мен негізі бойым ұзын просто. Үйге жартысын қалдырып кеткем. Негізі құпия көп қой, айта беруге де болмайды просто. Андай нәрселер болған, бәрі балалар, екі үш балалар донер жеп аламыз да, ана балаға келсе айтпаңдар, ештеңе жемедік деңдер. Дейді, бірақ кейініне ренжімеші де өзіміз алып берген кезіміз болды. Бірақ сыр сақтап, ондай бір айтып қойып, ашық ауызданып айтып қоятын дүниелер болмады. Кішкентай кезімде бір баланы хат жазған болатынмын. Содан сол хатты тық қойғам үйде. И қазір соны оқып, сол сәтте өскеннен кейін оны тауып алды да, оқып қойып, соған ұрысқан сәттер болған. Бірақ өзімнің құпиямды бір ішке сақтап айта жүретін адам емеспін. Ашылып айтып отырамын. Бір егер де жаныма жақын болатын болса, бір ренжітпейтіндей болатын болса, оны несін жасырамын. Айтқан дұрыс деп ойлаймын, бірақ біреудің тіс жарма деп айтқан тіс жармаймын. Ешқандай құпиям да жоқ негізі. Менде құпиям жоқ. Иә, жеке басыма қатысты енді аздап бар шығар оны. Бірақ айтады, былай құпиям жоқ. Әрине болды, мен баяғыда біреудің мотоциклін алып алып барып немеге соғылған болатын магазинге. Көзім фингал болды соғып. Соңынан ана балалар айтты да колледжға не болды көзіне деп. Столға соғылып қалдым дедім. Өмірден сабақ алған біреудің мотоциклына жармасқан дұрыс емес екен.